Жамбыл облысында қамқор қайырымдылық жобасы қолға алынған болатын. Бүгінде жұмысы жүйелі. Қайырымдылық дүкенінің ашылып, тұрмысы төмен отбасыларына тегін киім-кешек үлестірілетіні соған дәлел. Игі істің басы қасында жүрген азаматтармен тілдесіп қайтқан тілшіміз толығырақ тарқатады. Бүгінде бұл дүкенге киім-кешектерін өткізіп, алғысқа бөленген азаматтар жетерлік. Көмек қолын созуда, еріктілер де аянып қалмақ емес. Қолдан келгенше, өз үлестерін қосуда. Мәселен, түрлі жобалар аясында еріктілер қарттар үйіне барып, жалғызбасты жандардың үй шаруасына көмектесіп келеді. Ал мамандардың сөзіне сенсек, бұл дүкеннен қазір киім алатын отбасылардың қатары артқан. Тіпті Арыс қаласында болған оқыс жағдайға байланысты облысқа келген азаматтарға да осы дүкеннен киім үлестіріліпті. Күнделікті біздің дүкенімізге 20-дан астам отбасылар келіп, 4 килограммдай киім алады. Әрине бар, киімдер таза болу керек. Біріншіден, екіншіден, қатты жыртылмаған, киюге ыңғайлы, киюге жарамды болу міндетті. Ал киімдерді қырқып алған жағдайда біз өзіміз жуып, оны түктеп арнайы іліп қоямыз. Айта кетейік, бүгінде қала бойынша 3 қайырымдылық дүкені жұмыс істейді. Бұдан бөлек халық көп шоғырланатын орындарда арнайы жәшіктерде орнатылған. Ал дәл осы дүкеннен осы уақытқа дейін 500-ге тарта отбасыға қажетті киім-кешек беріліпті. Сондай-ақ жастар саясаты мәселелері басқармасы қайырымдылық концерттерін өткізіп, өзге де бірлестіктермен тығыз жұмыс істеуді қолға алған. Аят Асқарбекұлы, Әділбек Самаликов, Нұрбол Қыстаубек, Жет-Жет Ньюс.